Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев солтүстік Қазақстан облысындағы шаруа қожалықтарымен кездесті. Өңірге президент іссапармен бүгін барған еді. Шаруа иесі биыл бидайдың австриялық тризо сортын егіп, гектарынан 25 центнер өнім алуды жоспарлап отырғанын айтты. Сонымен қатар облыс әкімі Айдарбек Сапаров егістік алқаптарына минералды тыңайтқыш жеткізу, көктемгі егіс жұмыстарына техника жұмылдыру, диқандарды жанар-жағармаймен қамтамасыз ету ісі жоспарға сай орындалып жатқанын жеткізді. Қасым-Жомарт Тоқаев ауыл шаруашылығына айрықша көңіл бөлінетінін айтып, бұл саланың әлеуметтік маңызы зор деді. В целом сельского хозяйства, то оно находится под неусыпным моим вниманием, как президента, правительство имеет соответствующее поручение, поскольку это стратегическая отрасль. Биыл облыс бойынша 4,5 миллион гектар жерге егін егіледі. Соның ішінде 3,2 миллион гектарға дәнді бұршақты дақылдар, 960 мың гектарға майлы дақылдар, 353 мың гектарға мал азығын, 34,1 мың гектарға картоп, 6,2 мың гектарға басқа да көкөніс түрлерін егу жоспарланған. Азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін егістік алқаптарын әр тараптандырып, әлеуметтік маңызы бар дақылдарды көбірек егу мәселесі облыс басшылығының басты назарында екен. Соңғы жылдары мұнда қарақұмық егу 3 есе, картоп, сәбіз, орамжапырақ секілді көкөністер алқабы шабамен 1,5-2 есе артыпты.